Қаламызда ақын, журналист Сәтжан Қасымжанұлының «Жан әлемі» кітабының таныстырылымы өтті. Бұл жерлесіміздің алғашқы туындысы. Шығармашылық кешке әкімшілік қызметкерлері, зиялы қауым өкілдері мен әдебиет сүйер қауым қатысты. Сәтжан Қасымжанұлы әдебиетке бала кезден құмар болып өскен. Оның шығармалары сол кезден бастап облыстық, республикалық басылымдарда жарияланады. «Жан әлемі» кітабы Сәтжан Кәріпбайдың тырнақалды туындысы. Мұнда әр жылдары жазылған өлеңдері, сатиралық әңгімелері, сұхбаттар мен ой толғамдары жарыққа шыққан. Өлеңмен бастайды кім болсын сөз өнеріне келгенде. Біздің бәріміз де жастығымызды өткізгендіктен алғашқы лирикадан бастаған. Өлеңде көбіне менде лирика басым, одан кейін қоғамдағы өмірдегі түйткілді жайлар, адамның жан дүниесін тербейтін, соны «Жан әлемі» деп қойған сол. Шара барысында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұртай Сабилянов бейне құттықтау арқылы кеш авторына өзінің ақжарма тілегін жеткізді. Сондай-ақ зиялы қауым өкілдері, әріптестер мен қалалық әкімшілік өкілдері Сәтжан Кәріпбайдың шығармашылығының ерекшелігіне тоқталды. Қазыналы қарт семейде ақыны ұлықтап жатқан үлкен шараға куәгер болып отырмыз. Сәтжан Қасымжанұлының өткір тілі, шыны мен сыны қоса жүрген төл шығармалары арқылы ұрпақ тағылым қалып тәрбие алып жатыр десем артық айтқандық емес. Сәтжан Қасымжанұлын тәуелсіздік жылдары қалыптасқан әдебиеттің белді өкілі деп айта аламыз. Адамның сезімін тербейтін өлеңдерінен бөлек сатиралық туындылары бүгінгі әдебиет сүйер қауымға кеңінен танымал. Бүгінгі күні шын мәнінде жаңағы Сәтжандай өлең жазып жүрген ақын кем деген себебі бұл кісілер әдебиетке үлкен дайындықпен келген адамдар да. Жаңағы шын мәнінде өздерінің жаңағы ақылын тоқтатып көрген білгені бар, онымен қатар жаңағы қосымша оқығаны бар, одан кейін жаңағы ешкімге ұқсамайтын өзінің жаңағы өлеңдегі қолтаңбасы, сосын мына журналист ретінде, сатирик ретінде ешкімге ұқсамайтын жеке дара ойы, пікірі бар азамат қой. Ақын шығармашылығының ерекшелігі тыңнан түрен салып ешкімді қайталамайтындығы. Кештің әсіресе жастарға берер тәлім тәрбиесі зор дейді көрермендер. Сәтжан ағамыздың әлеуметтік желіде таныс болатынын ең басы, ал одан кейін осындай шындық өлеңдерімен, саяси өлеңдерімен өзіме жақын болды. Сондықтан арнайы көруге келдім. Өте тамаша, өз деңгейінде өтіп жатыр. Кеш барысында автор өлеңдерін оқыды, сондай-ақ жергілікті өнерпаздар түрлі әндер орындады. Рысқұл Мадвасова, Абылай Мақсұтбек, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.